Құрметті еліміздің барша студенттер қауымы, ардақты жас достар. Өздеріңізді бүгінгі халықаралық студенттер күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа заманның жас өскіні ретінде сіздердің білімді де тәжірибелі, озық ойлы буын болып қалыптасуларыңыз қажет. Ғылым және жоғары білім министрлігі сіздердің мұқалмас жігерлеріңіз бен бірегей бастамаларыңызды қашанда қолдайды. Болашағынан зор үміт күтіп, ұлттың ұйысуына, ғылымның қалыптасуына, һәм өрелі де өрнекті дүниелердің бастамашысына айнауларыңызды тілейміз. Ұлы Абай өздеріңіздей намыстың нәркескеніне айналған жастар туралы есінде бар ма жас күнің, көкірегін толық, басың бос, қайғысыз, ойсыз мас күнің, кімді көрсен бәрі дос. Махаббат, қызық, мал мен бақ, көрінуші еді досқа ортақ. Үміт жақын, көңіл ақ, болар ма сондай қызық шақ деп жырлаған болатын. Ұяда не көрсен ұшқанда соны ілерсің дегендей, студенттік кезен лүпіл қаққан талай жас жүрекке зор қуаныш сыйлап, ерекше шабыт пен рухани жігер беретін қайталанбас ыстық шақтар. Мектептен енді ғана түлеп ұшып, балалықтың бал дәмі кете қоймаған сәтте жоғарғы оқу орнының студенті атанып, бір белеске қадам басып, жаңа ортамен қауышып, жалын атқан жылдарды бастан өткереді. Мамандық жолындағы тың ізденістер, группаластармен кітапханада өткен күндер мен сессияға ұйқысыз дайындалған сәттер әр студенттің басынан өткеретін қайталанбас, ұмытылмас кезеңдері. Бұл кезеңді ешбір уақытпен айырбастауға келмейді. Университет тәмамдайтын уақыт таяғанда қызыққа толы кезеңдерді еске түсіріп, қимастықтан көзге жасы келетін әмбеге аян. Бойына білім жиып, қолына диплом алған толқыған жүректерге ендігі мақсат дүниенің кетігіне кірпіш болып қаланып, бәсекеге қабілетті мықты маманға айналу. Студент бұл біздің болашағымыз. Бүгінгі студент ертеңгі маман. Ілгері уақыттан сон өзі секілді жас шәкірттері мен студенттерді қанағаттандыратын тұлғаға айналмақ. Барша студенттерге жоғары жетістіктер мен асқақ абырой, ел егемендігін мығзымас берік ететін көшбасшы жастарға айналуын тілейміз. Студенттер күні құтты болсын, қадірлі достар. Министрліктің атынан, жеке өзімнің атынан тағы да осы мейраммен құттықтай отыра, біздің министрліктің ұжымы жыл бойы сіздерге қызмет етіп келе жатырмыз. Сондықтан енді еңсесін көтерген, аяққа тұрып атқан жаңа министрлік шын жүректен сіздерді құттықтайды. Аман сау болыңыздар, амандықта кездесейік, қадірлі достар.